Қазақ мемлекеттік филармониясында ұлтымыздың арда тұлғасы мемлекет және қоғам қайраткері Димаш Ахметұлы Қонаевтың сүйікті әндері атты концерт өтті. Кеште сазген сазы фольклорлы этнографиялық ансамблі, Салтанат би ансамблі, Лаки Кисоглу, Марат Омаров және тағы басқа сахна саңлақтары өнер көрсетті. Ал халық әртісі Нұрғали Нүсіпжановтың қызы Нұргүл кезінде Димаш атасының батасын алған. Бүгінде өнер жолында жүрген жас қыз дәстүрлі ән кешінен қалған емес. Толығырақ бейне сюжетте. Желдірім 70-ке келіндер, 80-нен секіріп өтіндер, 90-да тоқтамаңдар, 100-ге бергенде бәріміз ақыласып келіндер. Қазақтың ірі ғана емес, ұлы тұлғасы өткен ғасырда ғасыр саңлағы атанған Дінмұхаммед Қонаевты қалай насихаттасақ та өте орынды. Күні кеше Қазақ мемлекеттік филармониясында Димаш Ахметұлы Қонаевтың сүйікті әндері атты керемет ән кеші әуеледі. Бұл концертті өткізу дәстүрге айналып келеді. Қазақтың ән өнеріндегі айтулы үлкен тұлға Дәнеш Рақышев ағамызды Димекең өте сүйіп тыңдаған екен. Оның өзін, мынау Дәнеш ағамыздың өзін жазған естеліктерден де айтылады, ел аузында да көп айтылады. Енді Димекең кезінде мынау қазіргі Қапал өңіріндегі мынау саяжай дейміз, санаторий дейміз, сол жерге жиі барып демалып тұрған ғой. Дәкеңнің орындауындағы әсіресе аңшың ән сүйіп тыңдайды. Одан кейін Әсеттің әндерін сүйіп тыңдайды екен. Дәл осылай әуелеген ұлтымыздың әуезді әндерін мемлекет және қоғам қайраткері Арда Азамат Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев сүйіп тыңдаған екен. Сондай ақ кеште эстрада жұлдыздарымен бірге бірнеше халықаралық байқаулардың жеңімпазы Нұргүл Нүсіпжанова өнер көрсетті. Халық әртісі Нұрғали Нүсіпжановтың қызы Нұргүлге кезінде Димаш атасы батасын берген. Өте керемет концерт өтіп жатыр Димаш атамыздың жақсы көретін әндері. Нұргүл міндетті түрде жыл сайын осы концертке қатысады. Өйткені бізде 93 жылы Димаш аға кететін алдында Нұргүл атасынан бата алып, сондай керемет жағдай болды. Сонымен қатар бұл кеште халқымыздың қастер тұтар бір туар ұлы Димаш Қонаевтың суреттерінен көрме өткізілді. Ұлтымыздың мақтанышына айналған Дінмұхаммед Ахметұлы сынды дарабоз тұлғасын үнемі ұлықтап жүрейік. Арай Жұмашқызы, Темірбек Нұғманов, Хедлайнер.